Ананы жазып аласың ба? Өмір деген махаббатсыз болмайды. Жігіт деген қыздар жайын ойлайды. Қыздарменен жүру деген мұң қайғы. Сондықтан да жігіт қызсыз болмайды. Опа! Тағы да біреуін айтың. Айтсаңызшы. Махаббат деген қызыл гүл, еріксіз сені шақырар. Қайғысы оның ауыр зіл, су түбіне батырар. Тағы да айтыңызшы. Тағы да біреуін айтсаңызшы. Жігіттер туралы айтыңызшы, жігіттер туралы. Мен өзім шығарып ойлаймын. Өзіңіз. Қазақтың қара домалақ жігітін ай, көз салсам төмен қарап ұялады ай. Жігіттің ұялғаны қызық екен, аспандағы айдың сызығы екен. Жүрексіз адам болмайды, жүрек соқпай тұрмайды. Жас не? Кейін. Қыз туралы ма? Күйеуіңізге шағын. Күйеуім туралы ма? Күйеуіңіз туралы. Махаббатымды таптым мен, бақытымды. Шын сүйеді сүйгенім, мен де оны сүйем. Сені сүйемін, тағы да айтам, сүймесем сүйем деп нағып айтам. Қос аққудай айдын көлде жүзейік, өмір бақи бір бірімізді сүйейік. Қол ұстасып келе жатыр ғашықтар. Ғашықтардың сырын жақсы білемін.